Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін сендермен 25-ші жаңа сабақ тасымал тақырыбымен танысатын боламыз. Бірінші жаттығу өлеңді тыңда. Бесік жыры. Айналайын шырағым, көлге біткен құрағым, жағамдағы құндызым, аспандағы жұлдызым. Әлди балам әлди ай, айналайын балам-ай, айналсын сенен анаң-ай. Бұл өлең ауыз әдебиетінен алынған. Балалар, астындағы сұрақтарға назар аударайық. Өлең неліктен бесік жыры деп аталады? Өйткені бұл өлең бұрынғы ата-ана әжелерімізден келе жатқан көне бесік жырларының бірі. Бесік жыры не үшін айтамыз? Біз баланы тыныштандыру үшін және баланың кішкентай кезінен ұлттық сана, қазақи әдебімізді, салт дәстүрімізді баланың бойына сіңіреміз. Өлеңде ана баласын нелерге тең екен? Баласын құндызға, жұлдызға, яғни қымбат бағалы аспандағы жұлдызға дейін теңеген екен. Балалар құрақ, жұлдыз сөздерінің жолға симаған бөлігін тасымалдап дәптерге жазайықшы. Сендер бұл сөздерді жазбас бұрын мен тасымалдың не екенін түсіндіріп өтейін. Жазу жолына сыймаған сөз буынға бөлініп тасымалданады. Сөздердің тасымалданбаған бөлігінен соң сызықша дефис қойылады. Мысалы, ұстаз. Дәрігер сөзін дәрігер деп алсақ та болады, немесе дәрігер деп жолдың сыйған бөлігіне қарай өзіміз ықшамдап алатын боламыз. Енді балалар, жаңағы бесік жырында айтылған құрақ, жұлдыз, құндыз сөздерін тасымалдаған кезде дефис қойылатынын ұмытпаймыз. Құрақ, жұлдыз, құндыз сөздерін тасымалдауын көрсетіп өттім. Енді екінші жаттығуға назар аударайық. Сөздерді тасымалдау белгісін қойып, көшіріп жаз дейді. Балалар, сендерге үлгі беріліпті. Құлын сөзі. Құрақтар, құндыз, жұлдызша және бала сөз беріліпті. Өздеріңе қалай ыңғайлы, солай тасымалдауды үйренеміз. Және балалар, естен шығармаймыз, адамның атын және қала аттарын біз тасымалдай алмаймыз. Және бір буынды сөздерді де. Үшінші жаттығу жұмбақты оқы, шешуін айт. Қане балалар, барлығымыз бірге жұмбақты оқиық. Даладай кімнің пейілі, данадай кімнің мейірі. Балалар, дұрыс айтасыңдар. Даладай пейілі кең, данадай мейірімді, ол біздің анамыз. Келесі сабақта кездескенше менің каналыма жазылып, комментарий қалдыруды ұмытпа.